Павлодарлық қоғам белсенділері 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының құрбандарын еске алып, саяси қуғын-сүргін құрбандары монументіне гүл шоқтарын қойды. Шараға Ертіс өңірінің ақын жазушылары, ұстаздар мен желтоқсан көтерілісінің қатысушылары қатысты. Саяси қорғын-сүргін құрбандарын еске алу рәсімі 1 минуттық үнсіздікпен басталды. Бұдан кейін желтоқсан оқиғасында құрбан болған бозақтардың рухына құран бағышталды. Тәуелсіздік жолында 86 жылы қаншама желтоқсан шылар жастар қуғын-сүргінге ұшырады. Әрине бірде бір тәуелсіздік қансыз, мынау қайғы қасіретсіз келген жоқ. Жиынды шараны қоғамдық ұйымдар, қоғам белсенділері, желтоқсаншылар өздері ұйымдастырып отыр. Желтоқсан оқиғасына биыл 33 жыл толды. 1986 жылдың ызғарлы күндері Алматының орталық алаңында шеруге шыққан кешегі бойжеткен бүгінгі ұстаз Айман Зейнуллина. Ол елмен бірге қуаныш пен мақтаныш кернеген сәттерді еске алды. Көп жылдар өтсе де биыл бір желтоқсан көтерілісі міне 33 жыл тіпті бір адамның әрине жанында ауыртады, бірақ бір жағы тәубе дейсің. 33 жылдың ішінде жаңа-жаңа ғана жан жақтан Қазақстанның түкпір-түкпірінен сол көтеріліске қатысқан желтоқсандықтарымыз, мен сол алаңда болдым, түрлерінен, суреттерінен танып араласып жатырмыз. Қоғам белсенділері желтоқсан көтерілісінің ұлт-азаттық күрестегі орны мен маңызы жайлы естеліктер айтып ой бөлісті. Ал өскелең ұрпақ желтоқсан оқиғасына арналған патриоттық рухтағы өлеңдер оқыды. Айгер Мазамбаева, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.